14 жылдан бері әлем бойынша баға мен качество жағынан бірінші орында тұрған автомойка. Бұл Лондон қаласында орналасқан. Негізгі основатель Герджан Савота. Баға жағына келетін болсақ, 10 мың мен 15 мың доллар аралығында. Уақыт жағынан 15 күн мен бір айға дейін жуады екен бір машинаны. Яғни бұл тек қана жуып қана қоймайды, химчистка, барлығы да бар, мотор сатор барлығын жуады. Восктарының өзі 10 мың долларға дейін барады екен бағалары. 2005 жылы бастаған. Астон Мартин фирмасында жұмыс істеп жүрген кезінде жұмыстан шығып, өзінің жеке автомойкасын аша бастайды гараждан ақырындап. Сонымен бірге, айтуы бойынша, алғаш рет Феррариді алып келген кезде, Феррари Энзо келеді алғаш рет, өзім бір апта қалып қалады барлығы мойкасы бойынша. Сол кезде бір апта бойы ұйықтай алмадым дейді. Соната, өзінің жеке парақшасы бар, Элит Детейлер дейді. Яғни 2005 жылы основан, Лондон, Бирмингем және Гонконг қаласында екен, үш филиал бар екен. 3600-дің сыртында машина өтіпті бұлардан детейлинг бойынша. Негізгі машиналар элитный. Так, бізде де бар Алматы қаласында, Талғат Итаев дейді. Бұл элитный машиналар бойынша барлық машиналарға детейлинг жасайды. Сонымен бірге, міне, основатель деп жазып қойыпты, Талғат Итаев. Так, ары қаратай, міне, так, химчистка, шумоизоляция, оклейка, детейлинг любой авто дейді. Сонымен, тіркеліңіздер, рахмет подписка жасап. Если что, ұнап жатса, лайк басыңыздар. Рахмет сізге көптен көп.